Ақмола облысында Отан соғысының ардагерлеріне құрмет көрсетілуде. Өкінішке орай майдангерлердің қатары жылдан жылға сиреп барады. Былтыр жеңістің 70 жылдығын аймақта 200-ге тарта майдангер қарсы алса, биылғы мерекеге көзі тірі 138 ардагер қатысуда. Өңірде қарт жауынгерлермен қатар тұтқында болғандар, тыл еңбеккерлер мен ауған соғысының ардагерлері де сый құрметке ие болды. Себебі олардың әрқайсысы болмасын соғыс атты зұлматтың зардабын тартты. Замолот Хихтер отбасы жаудың тұтқына түскен кезде Алевтина әжей небәрі 11 жаста болған екен. 6 адамнан тұратын олардың отбасы фашистік Германияда бірнеше жыл тұтқында отырыпты. Сол зұлмат жылдарды қария еске алғысы келмейді, себебі көрмеген азаптары жоқ. В начале 45-го года 45-ші жылдың басында кеңес әскері бізді босатып алды. Біздің сол кезде қалай қуанғанымызды көрсеңіз ғой. Азаптан құтылып азат болғанымызға қатты қуандық, себебі көрген азапты сөзбен жеткізу мүмкін емес. Соғыс атаулыны енді ешкімнің басына бермейді. Ұрпағымыз көрмесін. Ал Көкшетаудағы ардагерлерге арналған емхана ұжымы мереке қарсаңда қарт майдангерлерді дастархан жайып қонақ қылды. Ондағы мақсат аз да болса олардың көңілін аулап, кешегі жауынгерлерге қолдан келгенше құрмет көрсету. Шара барысында қариялар өз естеліктерімен де бөлісті. 13 лет. Мен 13 жасымда үйден қашып майданға аттандым. Біз Дон жақта шайқастық. Курск майданда да болдым. Қолынан келіп тұрғаннан кейін әскери техникаларды да жөндеуге атсалыстым. Ал женісті Запорож облысында қарсы алдым. Мен үшін ол кісілердің әрқайсысы қымбат, себебі менде майдан көргем. Ауған жеріндегі соғыста медбике болып қызмет атқардым. Сондықтан соғыс дегеннің қандай екенін мен өте жақсы білемін. Көз алдыңда бауырыңнан айырылу деген оңай емес. Сол себепті де бүгінгі жастар осы бейбіт күннің қадірін білуі тиіс. Айта кету керек, сұм соғысқа Ақмола облысынан 60 мың адам аттанып, олардың жарысына жуығы қан майданнан сол күйі оралған жоқ. Дамир Бергов, Евгений Шинкаренко, Анатолий Полянный, Көкшетау, 24 KZ.